Нұрсұлтан қаласының әкімдігі соңғы уақыттағы шуды пайдаланып көп балалы әйелдердің кейбірі өздерінің жеке бастарының мәселесін әкімдік қорқыты бүркіту арқылы шешкісі келеді деп мәлімдеді. Әкімдік соңғы 4 айда көмекке мұқташ 5 мыңға жуық тұрғынды қабылдапты. Бірақ мәселені кезең-кезеңмен шешуге тырысып жатсақ та тыным жоқ дейді. Маған олай өлмеңіз, арақ тұрыңыз. Не толкайте. Арақ тұрыңыз маған. Не угрожайте. Не угрожайте, что ли? Угрожаю. Мама и дети на улице живут, тети не мало, да? Осы үші әкімнің орынбасарымен аналар келсөзге келелар емес, тіпті мемлекет қызметкерлердің жағасына жармасып жатқандары да бар. Тыңдамай ма, әлде тыңдайтындай нақты жауап жоқ па? Әйтеуір қала әкімдігі жеке басының проблемаларын қорқыту, үркіту арқылы шешкісі келетіндер бар деп өз шындығын айтуда. Ондай жағдайлар болып жатып, қорқытар, үркіте келеді. Бірақ та біз ол адамдарға түсіндіреміз. Заң бойынша атаулы әлеуметтік көмекке мұқтаж болса, ол адамдарға көмекті көрсетеміз. Тұрғын үйге несі болса, құқықтары береміз. Сол заң арқылы бәрі берілетін болады. Қалада әлі күнге дейін 40 мыңнан аса адам баспана кезегінде тұр. Әкімдік мәліметінше баспананың барлығы тәртіппен беріліп жатыр. Ал жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмекті 5 мыңнан аса отбасы алып отыр. Олардың жартысынан көбі көп балалар санатына жатады. Дайын дүние жоқ деген әкімдік мұқтаж жандардың өздерін әрекеттенуге шақырады. Еңбекке жарамдыларды жұмысқа орналастырып, кәсіп ашуға ниеттілерге өз ісін бастауға қолғабыс етуге дайынбыз деп отыр. Айжан Оралбекқызы, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұрсұлтан.